Армысыздар, қадірлі ағайын, рахмет сөз бергендеріңізге. Бүгін біз халықтың қолдауына ие болған, өткен парламент сайлауында шынайы жеңіске жеткен тәуелсіз үміткерлер бас қосып отырмыз. Егер елде әділетті әрі ашық дода болғанда, біз бүгін Алматыдағы қонақ үйде емес, Астанада мәжілістің төрінде қордаланған көптеген мәселені көтеруге мүмкіндігіміз болар еді. Бірақ біздің даусымыз ұрланды, сайлау нәтижесі бұрмаланды. Халықтың үміті мен сенімін билік аяқ асты етіп, ақорда таңдаған қуыршақтар парламентке өтті. Енді біз ары қарай не істейміз деген сұрақ туындайды. Халық парламенті деп осында жиналып отырмыз. Я біздің қолымызда ешқандай билік жоқ. Құзыретіміз бен әкімшілік ресурсымыз да жоқ. Бірақ бізде халықтың сенімі, қолдауы бар. Әр қайсымыздың артымызда бізге дауыс берген мыңдаған сайлаушы бар. Олардың сеніміне біз сатқындық жасай алмаймыз. Сол себепті біз әділдік пен теңдік үшін күресімізді жалғастырамыз. Қазіргі сәттен бастап біз нақты қадамдар жасауымыз тиіс. Біріншіден, дәл қазіргі таңда ақиқат пен әділдік үшін күрескен бірнеше азаматтың соты жүріп жатыр. Оларды халықаралық және Қазақстанның құқық қорғау ұйымдары саяси тұтқын ретінде таныды. Өздеріңіз білесіз, жақында Демократиялық партия жетекшісі Жанболат Мамайдың соты аяқталады. Ол саяси себеппен қудаланып түрмеге қамалғаны, қазір үй қамақта отырғаны баршаңызға белгілі. Қаңтар кезінде әуежайды басып алды деген күдікпен аса ауыр айып тағылып түрмеде отырған Қалас Нұрпейісов деген азамат бар. Қарапайым тарих пәнінің мұғалімі. Қаңтарда азап көрген, қазір сотты болып жатқан Қосай Махамбаевтың ісін ұмытпайық. Сонау Украинадан Қазақстанға оралып, бірден қамауға алынған Ермек Нарымбай әлі абақтыда отыр. Ұлттық мүддені қорғап, бірнеше пост жазған үшін сотталған Данат Намазбаев пен Марғұналан Боранбайдың мәселесін көтеру керек. Қаңтар кезінде заңсыз қудаланып, ұзақ жылдарға сотталған аты көпшілікке беймәлім біршама азаматтар темір тордың ар жағында отыр. Міне осы азаматтарға қорған болуымыз керек. Осында жиналған азаматтардың адалдығының, шыншылдығының негізгі барометрі көрсеткіші дәл осы саяси тұтқындарға араша бола аламыз ба? Міне осымен өлшенеді. Егер Жанболатты түрмеге қайта қамаса, Қалас Нұрпейісов пен басқаларын соттаса, жоғарыда аталған азаматтарды түрмеден босатпаса, біз тап-таза тыныш залда отырмай, алаңға шығып, олардың бостандығын талап етуге дайын болуымыз керек. Өз басым Жанболаттың жары ретінде ғана емес, осы елдің жанашыр азаматы ретінде де оның бостандығы үшін күресетін боламын. Сіздерді де соған шақырамын. Егер жазықсыз азаматтарға қорған бола алмасақ, қуғынға ұшыраған азаматтарды қорғай алмасақ, онда біз ешқандай да халықтың атынан сөйлеуге қақымыз жоқ болмайды да. Осыған келісесіздер деп ойлаймын. Екіншіден, осы жерге түрлі тіркелмеген партиялар мен қоғамдық ұйымдардың өкілдері келді. Әрине, біздің барлығымыз бір ұйымда болуымыз мүмкін емес, шарт емес. Бірақ бәріміздің илегеніміз бір терінің пұшпағы. Қазақстанда әділетті әрі ашық қоғам болуы тиіс деп жүрміз. Саяси бәсеке болсын деп тілейміз. Ал ол үшін не керек? Біз биліктің алдына барлық саяси партиялар тіркелуі тиіс деген талап қоюымыз қажет. Қазіргі саяси партиялар туралы заң ақорданың ыңғайына қарай жазылған. Сол себепті саяси партиялар туралы жаңа заң қабылданып, партияларды тіркеу межесі төмендеуі тиіс. Біздің ұсынысымыз партияны тіркеу межесі 500 адамға түсуі керек. Міне осы мәселені барлығымыз көтерейік. Үшіншіден, бұдан бөлек мен мынадай мәселелерді қозғау қажет деп санаймын. Президенттік билікті шектеп, парламенттің құзыретін арттыратын, адам құқығы қорғалатын жаңа конституция жобасын дайындауымыз тиіс. Конституцияға реформа жүргізгенде сенатты тарқатқан және мәжіліс депутаттарының санын көбейту жөн. Заңнаманы қайта қарастырып, ойын ашық білдіру және бейбіт жиын жасау секілді ең негізгі адам бостандықтарының қамтамасыз етілуін керек.
беру керек. Орталық сайлау комиссиясы құрамын тәуелсіз әрі партиясыз заңгерлер қатарынан адвокаттар, заңгерлік кеңесшілер, құқық қорғаушылар мен университет оқытушылары тағайындайтын процедура енгізу. Орталық сайлау комиссиясының төрағасын президент қызметіне отырғызбауы тиіс. Ол белгілі бір мерзімге сайланатын лауазым болуы керек. Қазақстан халқы ассамблеясы сияқты түпке қажетсіз ұйымды тарату керек. Сонымен бірге кешегі қызылжарда болып жатқан әрекеттің қауіптілігін ескеріп, сепаратизм мен сепаратизмге үндеу үшін қылмыстық жауапкершілікті күшейтуіміз тиіс. Қаңтар қасіретін объективті әрі жан-жақты тергеуді талап етуіміз тиіс. Бұл қоғамда бұрыннан айтылып, көтеріліп келе жатқан мәселенің бір сыпырасы екені баршамызға аян. Бірақ соны айтып қана қоймай, ол реформаларға қол жеткізу үшін бар күшімізді аямауымыз керек. Әйтпесе бұл залға біз не үшін жиналдық? Енді бұған қалай қол жеткіземіз? Не істейміз деген заңды сауал туындайды. Иә, әрқайсымыздың түрлі жағдайларға көзқарасымыз бірдей болмауы мүмкін. Бірақ осы тұста бірігетін, тізе қосып, әрекет ететін кез келді деп санаймын. Ол үшін бөлінбей, әрқайсымыз әр жаққа тартпай, бірігуіміз тиіс. Егер осы залда отырған азаматтар шындық жолынан таймаса, жоғарыда атаған саяси тұтқындарға араша болуға атсалысса, мен өз басым оларды сынамауға сөз беремін. Ал ондай жағдай болмаса, онда ешқандай халық парламентінің қажеті болмай шығады. Меніңше, халық парламентінің нақты атауы болуы тиіс. Себебі заң бойынша біз өзімізді парламент мүшелері деп айта алмаймыз. Ертең осы үшін билік сынықтан сылтауыз деп қудалау ұйымдастыруы да мүмкін. Сондықтан оны ұлттық кеңес, халықтық кеңес деп атауға шақырамын. Сонымен бірге бұл істің басы бар да аяғы жоқ болып қалмауы керек. Осы себепті оны тұрақты қызмет ететін ұйым жасауымыз керек. Ол үшін кемінде айына бір рет, ал шұғыл жағдайлар болғанда одан да жиірек бас қосуымыз тиіс. Тарих үшін айтайын, дәл осыған ұқсас ұйым 2009 жылы Жармахан Тұяқбайдың бастамасымен де құрылған. Бірақ оның еш нәтижесі де аяғы да болған жоқ. Біз тарихтан сабақ алу үшін ол жайдың бәрін ескеруіміз тиіс. Жай адамдардың жиналып пар шығаратын орнына айналмауымыз керек. Осы себепті нақты жұмысқа кірісу керек. Ол жоғарыда айтқанымдай, саяси тұтқындардың бостандығын талап етуден басталсын. Егер елімізде азаматтар саяси көзқарас үшін қудаланса, түрмеге қамалса, біздің әдемі залда жиналып сөз сөйлегенімізден не пайда? Сондықтан бүгінгі жиында бірнеше үндеу айтылуы тиіс деп санаймын. Соның негізгісінің бірі барлық саяси тұтқындардың атын атап, түсін түстеп, оларға бостандық талап етуіміз керек. Егер ол талап орындалмаса, барлығымыз митингке шығатынымызды ашық жария етуіміз қажет. Міне. Міне, нақты нәтиже, нақты жұмыс осыдан басталуы керек. Адал азаматтар жиналған парламент адал азаматтарға қорған бола білуі тиіс. Бүгінгі жиынның жұмысына сәттілік тілеймін. Рахмет.